Отбасым ол отаным, бақ мекенім, Хақ тағала қияды ақ некені. Отбасы бір мемлекет шағын ғана, одан ұлы елдерге қап кетеді. Отбасы тату, бір ел тұнып тұрған, қамқор ата-аналар билік құрған. Ана мейір шапағы, нұр төгуші, әкең қамқор, қолдаушы, алып тұрған. Бауырлары, мақсаттары ұштасқан, жұлдызы болып жайнайды түнгі аспан. Сағынысып, бір бірін іздейді олар әуелі, өзгелерді бір құшпастан. Әкең бақыт, береке бастамасы, жүрегі шаңырақтың астанасы. Әкеміз бола білсін ұлы патша, балалар болсын оның жас қаласы. Алыстағы аңсаған берік. Тәрбиенің бастауы ыстық ұя, біз құрақпыз атана бір дария. Ғылым білген ғалымда тағзым етер, отбасы ошақ қасы, ол жанұя. Ақтасаң Абай өскен, шаңырақтың жылылық желдей ескен. Тәрбиенің, бірліктің туы биік, татулық барсыншы үнемі естен. Ұлт рухының айнасы саналатын, ол жанарса, мемлекет жанаратын. Отбасы байлық, ата ана қадірлейміз олардың қазал атын. Ең жақын адамдар әкем мен анам бар. Әкемнің әкесі, ақшашы атам бар. Әкемнің шешесі, ақшашы әжем бар. Отбасы күні құтты болсын! Қыздардың үлкені бір туған ағам бар. Қыздардың үлкені бір туған әпкем бар. Тәтті болсын менің жанұям.